жаттығу снаряды жарылып, екі адам қаза болды. Бірнеше адам жарақат алды. Оқиғаның мән-жайын кешкі жаңалықтарда кеңінен тарқатамыз. Уақытынан асыра жұмыс істеп, енді ешкімге жақпайсыз. Жауапқа тартылуыңыз мүмкін. Құжатсыз ақ шаруа бітет. Мемлекеттік қызметтерді енді саусақ ізімен алуға болады. Кеш жарық, тікелей эфирде ұлттық арна ақпараты, студияда Қымбат Тұршан. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев еліміздегі жаңадан тағайындалған төтенше және өкілетті елшілерден сенім грамотасын қабылдады. Ақордаға 5 бірдей елдің елшісі келді. Қырғызстан, Ауғанстан, Литва, Иран және Армения республикаларының атынан іске кіріскен олар мемлекет аралық байланысты одан әрі тереңдетуге ниетті. Бесеуі де өз отандарының Қазақстанмен арадағы алыс-берісін арттыруға құлшынып отыр. Тіпті араларында біздің тілді меңгеріп алып, лебізін қазақ тілінде жолдағандары да болды. Президент олардың өз миссиясын мүлтіксіз орындайтынына сенім білдірді. Бес елдің әлеуеті әрқилы болғанымен оларды Қазақстанмен байланыстыратын себеп көп. Мәселен, Қырғыз Республикасы Орталық Азиядағы маңызды әріптес қана емес, тарихи тамыры тереңге жайылған тату көрші бауырлас мемлекет. Сондықтан президент достықпен біз егемендік алғаннан бері 27 жыл ішінде экономикасы қарқынды өсіп келе жатқан заманауи мемлекетке айналдық. Елімізде бейбітшілік пен қоғамдық келісімді қамтамасыз етіп, халықтың әл-ауқатын арттыруға баса мән бердік. Әлемнің 30 елінің қатарына қосылу мақсатымен ауқымды бағдарлама мен реформаларды жүзеге асырып келетінімізді білетін шығарсыз деп ойлаймын. Құрметті елші мырзалар, бүгінгі таңда әлемнің түкпір-түкпірінде жанжал ошақтары көбейіп, санкциялық текетірес пен сауда соғысы өршіп жатқанын көріп отырмыз. Өздері сенім болмаса, дағдарысқа қарсы кез келген іс-қимылдың оң нәтижесі болмайтыны белгілі. Мұны мен әрдайым айтып келемін. Ханымдар мен мырзалар, біз мемлекетіміз арасындағы сауда экономикалық ынтымақтастықты, достық қатынастарды одан әрі дамытуға ниеттіміз. Бес елдің әлеуеті әрқилы болғанымен оларды Қазақстанмен байланыстыратын себеп көп. Мәселен, Қырғыз Республикасы Орталық Азиядағы маңызды әріптес қана емес, тарихи тамыры тереңге жайылған тату көрші бауырлас мемлекет. Сондықтан президент достық пен өзара сенімге негізделген стратегиялық әріптестіктің өміршең боларына сенім білдірді. Ал Ауғанстандағы жағдайды тұрақтандыруға, оны әлеуметтік экономикалық тұрғыдан дамытуға еліміз әлі де атсалыса беретін болады. Кабулға көрсетілетін қаржылай көмек, техникалық гуманитарлық қолдау жалғасады. Ресми Тегеранмен де тиімді ынтымақтастықты, оның ішінде көлік пен транзит, ауыл шаруашылығы, металлургия саласындағы серіктестікті жандандыруға мүдделіміз. Ал Қазақстан мен Армения арасындағы тауар айналымының 68%-ға өскені қуантады. Литвамен арадағы алыс-берісте жыл санап жандан келеді. Я рад тому, что наши народы связывают теплые и дружеские отношения. Біздің елдерімізді достық, жылы қарым-қатынас байланыстырып тұрғанына қуаныштымын. Қазақстан мен Литва географиялық тұрғыдан әжептәуір алшақ жатқанымен, біздің елдерді 100 жылдық арғы тарихымыз жалғап тұр. Өткен ғасырдағы Сталин зобалаңы тұсында 10 мыңдаған литвалық қазақ жеріне жер аударылды. Қаншамасы қарлы карлакта көз жұмды. Ал көбісі қазақтың арқасында аман қалды. Қазақстан олардың екінші үйіне айналды. Осы үшін біз қазақ еліне өмір бойы алғыс айтып өтеміз. Иран Ислам Республикасы Қазақстанды тәуелсіздігін алмай тұрып өзіне жақын тартатын. Тәуелсіздік ала сала оны алғаш боп мойындаған және алғашқылардың бірі болып елшілігін ашқанда біз едік. Қазір Қазақстан аймақтағы ең ірі мемлекеттердің бірі. Орталық Азиядағы саяси тұрақтылығын сақтап тұрғанда сіздің елдеріңіз. Біздің мемлекеттеріміздің халықаралық аренадағы ұстанымдары ұқсас. Сондықтан қашанда сіздерге қолдау көрсетуге әзірміз. Түркістан қаласында жаппай құрылыс жүргізуге бюджеттен қаржы бөлінгенмен жұмыс басталмаған. Бұл туралы бүгін Ақордада президент Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен шаһарды дамытуға арналған жиында айтылды. Елбасы әкімшілік іскерлік орталықтар мен тұрғын үй құрылысына және әлеуметтік нысандарға басымдық берілетінін жеткіздік. Ал құрылысты шұғыл түрде бастауға пәрмен берді.
Түркістан жөнінде айтатын әңгіменің барлығын айттық. Сол жерге барғанда да айттық, бұл жерде да айттық, тапсырмалардың барлығы берілді. Уақыт өтіп баратыр, әлі ештеме басталған жоқ. Менің жүрегім орнымда емес. Жағдайды айттық, қалжатты бердік. Сондықтан барлығымыздың артылымызда тұрған міндет айтқан сөзді орындап, Түркістанның орталығын тұрғызып, жұмыс істей бастауымыз керек. Келелі кеңесте премьер-министрдің бірінші орынбасары Асқар Мамин, облыс әкімі Жансейіт Түймебаев және тағы да басқа ведомство басшылары баяндама жасады. Түркістан қаласының бас жоспарын тұжырымдамасы аясында келесі шаралар іске асырылды. Түркістан қаласында Түркістан бас жоспар мекемесі өз жұмысын бастап кетті. Тұжырымдама сәйкес бас жоспардың жобасы әзірлеу бойынша жұмыс басталды. Масштабты ғарыш фото суреті жасалынды. Сонымен қатар аймақтың цифрлық моделін жасау үшін аэрофото түсіру және топогеодезиялық іздестіру жұмыстары жүріп жатыр. Қаланың салалық инженерлік инфрақұрылымдық схемалары бекітілген. Құрылыс салу аймағына кіретін жер телімдерін қайтарып алу бойынша жұмыс атқарылуда. Инженерлік желілерді салуға мен жобалау үшін қажетті топсіру жасалынды. Административный центрде жалпы 700 гектар десек, содан 270 гектар бірінші кезең. Мына 270 гектар жердің барлығын жаңағы анықтап белгілеп бердік. Біз акиматтан постановление, значит, технические условия на инженерные сети, электроснабжение, водоснабжение, канализация, бәріне байланысты қағазын бәрін бердік. Архитектурный планировочный заданиясын, жаңа бәрін, апызын бәрін бердік. Әрбір салатын жаңағы компанияға барлығына хаттарымызды жібердік. Біз алдын ала постановление акимат решениесін шығарып, бәрін жасап қойдық. Теперь инженерные сети, соның бәрін жүргізіп жатырмыз. Биыл екі азаматтығы бар 15 мыңнан астам қазақстандық анықталды. Бұл туралы мәжілістің жалпы отырысында Қазақстан үкіметі мен Тәжікстан үкіметі арасындағы көші-қон саласындағы ынтымақтастық туралы келісімді ратификациялау туралы заң жобасын қарау кезінде айтылды. 555 адам жауапқа тартылып, 102 адамды елден шығардық, қалғаны айыппұл төлеп кеткен. Сондықтан осы олқылықтың орнын жою үшін арнайы келісім жасалды. 2018 жылдың 11 айында бізге 492 мың Тәжікстан азаматы келген, оның тек 56 мыңы ғана тіркелген, өйткені олар 5 күннен кейін тіркелуі тиіс. Әкімшілік жауапкершілікке тартылған тәжіктердің 90% 5 күннің ішінде тіркеліп үлгірмеген, ендігі уақытта оларға 30 күн беріледі. Мәжіліс депутаттары аталған заң жобасын мақұлдап сенатқа жіберді. Айта кетейік, Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы көші-қон саласындағы ынтымақтастық туралы келісім биылғы наурызда Астанада жасалған. Жыл сайын елімізге 460 мыңнан астам адам келетін болса, оның ішінде Тәжікстан азаматтары екінші орында алып, 8.3%-ті құрап отыр. Келісімнің мақсаты миграция саласында екі тарап азаматтарының құқықтарын қорғауға, ынтымақтастыққа, оның ішінде ақпараттық өзара іс-қимылға құқықтық негіз жасау. Елімізде жемқорлық әрекеттері көбіне шекарадағы бақылау қызметі мен мемлекеттік сатып алу саласында тіркеледі. Сонымен қатар көліктік бақылау инспекторлары жиі назарға ілінеді. Мәселен, инвестициялар және даму министрлігінде болған жемқорлықтың 90% көліктік инспекторлар жасаған. Бүгін сенатта жемқорлықпен күрес мәселесі талқыланды. Мамандардың айтуынша, жемқорлықтың жолын кесу үшін электронды үкіметті дамытудың маңызы зор. Мәселен, бүгіннің өзінде көрсетілетін мемлекеттік қызметтің 83% электронды форматта көрсетіледі, ал оның 63% онлайн режимде алуға болады. Біз барлығымыз еліміздің өркендеуі үшін атсалысып дамытқымыз келеді. Қаржы министрлігі, мемлекеттік кіріс комитеті қосымша қаражатты қайдан алсақ деп ойлайды. Ал қаражат құмға сіңеді, не көлеңкелі экономикаға кетеді. Өз араларыңызда жемқорлықпен күресулеріңіз керек. Биыл 130 мың адам Нұр Отанның қоғамдық қабылдау бөлмесіне келген. Кейбір әділетсіздіктер мен органдардың бармақ басты көз қысты әрекеттеріне осы жерде шағым айтады. Бүгін үздіктері марапатталды. 1 миллион мүшесі бар еліміздің басты партиясы қазір жұмысын жандандырды. Игі ілкімді жобаларды қолға алды. Ең бастысы жалпыдан жалқыға, сөзден іске көшті. Индира Бегайдар тарқатады. Әкім де, министр де, бастық та, депутат та барлығы Нұр Отанның қоғамдық қабылдау бөлмесіне келуі тиіс. Келіп қана қоймай, азаматтардың сұрақтарына жауап беріп, талап арызын қабылдап,
көмектесуі керек. Халықтың партиясында әлеуметтік түйткілдер жұмыспен баспанамен қамту, заңсыздық сияқты өзекті мәселелер қалыс қалмайды. Жоғардағыларға қол жетпей төмендегілерге сөз өтпегендіктен Нұротаның қабылдау бөлмесіне келіп, мәселесін шешкендердің бірі Қайырбек Нұғыманов. Ол осыдан біраз уақыт бұрын зейнетақыға қатысты сұрақтарын жауапты органға қойып, сол жерде түшімді жауап алған еді. Айтқан сөзімді тастамады, ойлайым, бірдеме болатын шығар деп. Қараймын, мен жалғыз емеспін, неше түрлі кісілер келіп жатыр, арасында зейнеткерлер де. Биылғы жылы 130 мың адам қоғамдық қабылдау бөлмелеріне келген. Бұл жоғары көрсеткіш. Жалпы 2016 жылы 23% ғана мәселесі шешілсе, 2017 жылы 29% болды. Ал биылғы жылы Нұротаның қабылдау бөлмесіне келгендердің өтініштерінің 40%-ға жуығы шешілген. Яғни нәтиже бар, бірақ босаңсуға негіз жоқ. По поручению Елбасы, председателя партии. Елбасы партия төрағасының тапсырмасы бойынша соңғы уақытта көптеген жұмысты қолға алдық, бірақ оны әрі қарай да жандандыруға тиіспіз. Атқарушы орган депутаттар құрылым басшыларын жұмылдыру мақсат. Бір жағынан бұл партияға деген сенім, екінші жағынан үлкен жауапкершілік. Біз халыққа ашық болуымыз керек. Мәселесімен келген азаматтың өтінішін мұқият қарап, нәтиже шығаруымыз маңызды. Тіпті қажет болып жатса, сол мекеменің министрліктің қызметкерін қабылдау бөлмесіне шақыртып алуымыз керек. Қоғамдық қабылдау бөлмелеріне цифрлық технологияны енгізу де өзекті. Цифрландыру демекші, қазір қоғамдық қабылдау бөлмелерінде де өзгеріс бар, жаңашылдық енгізіліп жатыр. Мәселен, бұрын қажетті органға хатты жіберуге 5 күн кетсе, қазір 10-ақ минут. Азаматтар электронды түрде өз арыз шағымын үйде отырып-ақ жолдай алады. Аймақтарда тіпті шалғай ауылдарда да қабылдау бөлмелері тұрғындар үшін әрдайым ашық. Нұр Отан партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының қоғамдық қабылдау бөлмесіне жыл басынан бері 3228 өтініш келіп түскен болатын. Ол өтініштердің бүгінгі таңда 43.1% оң шешімін тауып отыр. Биыл заңгерлік көмек партиялық жобасы да сәтті жүзеге аса бастады. Онда азаматтар тегін кеңес, бағыт-бағдар ала алады. Сонымен қатар кеңестен бөлек мұнда істің басынан соңына дейін мұқтаж адамдарға кешенді қызмет көрсетіледі. Астана қаласының адвокат жалдауға ақшасы жоқ 57 тұрғынның өтініші сотта қаралып, оң нәтиже берген. Ал бүгін ең үздік республикалық қоғамдық қабылдау бөлмесі байқауының жеңімпаздары марапатталды. Барлық республика бойынша орналасқан осында 230-дан астам қоғамдық қабылдау бөлмесі енді жұмысын ширата түседі. Нәтижесінде Қайырбек Нұғыманов сияқты азаматтарымыз алаңсыз өмір сүреді. Индира Бегайдар, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақстанның тәуелсіздік жылдарында қол жеткізген үлкен жетістіктерінің бірі әлем елдерімен және ірі халықаралық ұйымдармен қарым-қатынас орнатуы. Олай дейтініміз, қазір біздің елдің 57 елде елшіліктері жұмыс істейді. Бұдан бөлек халықаралық ұйымдардағы өкілдіктер мен бас консулдықтар ел мен елді жақындастыруға қызмет етеді. Тек байланыс орнатып қана қоймай, жобалардың авторы ретінде таныла бастады. 1991 жылы әлем картасына ондаған жас мемлекет енді. Оның ішінде Қазақстанда бар. 16 желтоқсан күні Түркия тәуелсіздігімізді алғаш таныса, артынша бас аяғы 2 аптаның ішінде Ресей, АқШ, Жапония, Швейцария, Венгрия егемендігімізді мойындады. Осыдан басталған дипломатия жолы бүгінде біраз жетістікке жетті. Қазір Қазақстанның 57 елде елшілігі, 5 халықаралық ұйымда өкілдігі, 3 дипломатиялық миссиясы, 12 бас консулдығы, 18 консулдығы жұмыс істейді. Қазақстанда да 28 халықаралық ұйымның өкілдігі бар. 70 елші тұрақты қызмет етеді. Мысалы, АқШ-тың Қазақстандағы елшісінің биыл миссиясы аяқталды. Жаңа сенімді өкіл Теодор Лин қызметіне енді кірісті. Қазір қазақ тілі мен ұлттық құндылықтарды зерттеп жүр. Қазақстанға келгенге дейін мен ағылшыннан бөлек орысша сөйлеп жүрдім. Себебі дипломатиялық жұмыспен Ресейде де жұмыс істедім. Енді қазақша үйреніп сөйлеуге тырысамын. Бұл тұрып жатқан елге деген құрмет. Алдағы 2 жылда қазақшаны меңгеремін деп үміттенемін. Қазақстанның халықаралық ұйымдармен әріптестігі де жаңа деңгейге шықты. Біздің ел Еуроодақтың Азиядағы сенімді серіктесі, Біріккен ұлттар ұйымының белді мүшесі, Еуропалық одақпен кеңейтілген әріптестік құжатын қабылдаған Орта Азиядағы алғашқы мемлекет. Жас болса да Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне табысты төрағалық етті. Өңірлік деңгейде де жаһандық бастамалардың көшбасында. Қазақ президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың идеясы негізінде әлемдегі ірі ұйымдардың бірі Еуразиялық экономикалық одақ құрылды. Ұйым келесі жылы алғашқы мерейтойын
атап өтеді. Нурсултан Абишевич выступил инициатором. Нурсултан Абишевич Евразиялық экономикалық одақтың мерейтойлы шараларын келесі жылы Астанада өткізуді ұсынды. Бұл одақтың және Қазақстан мен Беларусь арасындағы маңызды шаралардың бірі болмақ. Қазір екі ел арасында шешілмеген мәселе жоқ. Саяси байланыстар мен алыс-беріс өте жоғары деңгейде. Осылайша Қазақстан 27 жылдың ішінде әлемдік қауымдастықтың көшбасшысына айналып, саяси шиеленістерді шешетін, дінбасылардың басын қосатын, экономикалық үрдістерді талқылап отыратын алаңға айналды. Дулат Абибуллаев, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елбасы егемендіктің елең алаңынан бері білімге басымдық беріп келеді. Ширек ғасырда мемлекеттік білім гранттары 3 есе артып, сәбилерді балабақшамен қамту 95%-дан асты. 5 облыста бұл мәселе түгелімен шешілген. Ал салаға құйылған қаржыда қисап жоқ. Білім саласында басқа қандай жетістіктерге қол жеткіздік. Тілші сабақтайды. Досжан Қызылорда облысының тумасы, терең өзек қыстағындағы қарапайым мектепте оқығанымен бағындырған белестері жетерлік. Алтын белгі егері алдымен Қазақ-Британ университетінде тәлім алды. Сосын болашақ бағдарламасымен Шотландияда оқып келді. Қазір Ақтаудағы шетелдік мұнай компаниясында жемісті жұмыс істеп жүр. Досжан Мектепханұлы барлық жетістіктерін ел тәуелсіздігімен байланыстырады. Мен сияқты қарапайым ауылдан шыққан оқушылар балаларды өзінің талпынысымен өзінің оқуымен көптеген жетістіктерге жетуге болады. Яғни біздің тек қана қалалық жерде мүмкіндік көп, солардың ғана мүмкіндігі бар деген сөз дұрыс емес нәрсе. Қазіргі таңда барлық жағдай жасалынған. Рас, азаттықтың арқасында ауылдағы білім қаламен теңестірілді. Елді мекендерге интернет жеткізіліп, керек жарақпен қамтылды. Грант жағынан мәселе жоқ. Ауыл квотасынан бөлек серпін бағдарламасы бар. Мәңгілік ел жастары бағдарламасымен жыл сайын 2011 жылдан бастап 10% жалпы мемлекеттік білім тапсырысы бойынша серпін бағдарламасына бөлінеді. Тәуелсіздік жылдары билік балабақша мәселесін басты назарға алды. Жүзеге асқан жұмыстардың нәтижесінде балаларды мектепке дейінгі біліммен қамту 95%-дан асты. Батыс Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Қызылорда облысы, Павлодар облысы және Қостанай облыстарында. Бүгінгі күні сол 5 регионда бізде 100% балабақшамен қамтылған. 19 жылдың соңына шейін республикамызда 3-ден 6 жасқа шейін балалар балабақшамен 100%-мен толығады деп күтілуде. Қазір еліміздегі 7000-нан астам мектепте 300 мың мұғалім еңбек етеді. Барлығының біліктіліктері мемлекет тарапынан тегін түрде үздіксіз жетілдіріліп келеді. Келесі жылдан бастап мәртебелері заң жүзінде бекімек. Себебі мықты ұстаз болғанда ғана мектептерден Досжан сияқты ұстанымы мықты шәкірттері шығады. Досымжан Ермұрат, ұлттық арна. Болашақ білімді ұрпақпен баянды. Ол балабақшалардан басталуы керек. Осы үшін мемлекет арнайы балапан бағдарламасын қабылдады. Бағдарлама бекіген 2010 жылға дейін елімізде 4000 мектепке дейінгі білім беру мекемесі болса, қазір олардың саны 10200-ге жетті. Нәтижесінде қамту көрсеткіші азаттықтың алғашқы жылдарындағы 36,5%-дан 95,2%-ға жетті. Ал мемлекеттік гранттар саны 1999 жылғы 18 мыңнан 53 мыңға көбейтілді. Өсім 3 есе. Бұл орайда ауыл балалары басты назарда. Шамамен жыл сайын 14 мыңнан астам түлек ауыл квотасы арқылы тегін білім алады. Еліміздің батысында Орал, Тасқала, Саратов күре жолының құрылысы аяқталды. Нұрлы жол бағдарламасына енген ірі жоба кешегі өткен жалпыұлттық телекөпірде тапсырылды. Бір ерекшелігі тас жол құрылысы тура 3 жыл бұрын дәл осындай телекөпірде басталған еді. Жобаның өңір дамуына беретіні мол, халықтың тұрмыс сапасын жақсартып, транзиттік әлеуетті арттырады. Тақырыпты әріптесім Ардақ Мұратқызы толықтырады. Тасқала-Саратов тас жолын салынғанына жарты ғасырдан асты. Содан бері бірде бір рет жөндеу көрмеді. Халықтың ат көлігін аздырып, жүйкесін тоздырған жол қатынасты қиындатты. Үш жыл бұрын ғана жалпы ұлттық телекөпірде президент тас жолды қайта қалпына келтіруге пәрмен берді. Халықаралық маңыздағы Тасқала-Саратов күре жолы нұрлы жол бағдарламасы бойынша жөнделді. Бұған ұлттық қордан 21 миллиард теңге бөлінді. Тас жолдың ені 9 метрге дейін ұлғайып, жүк көтергіштігі 13 тоннаға дейін өсті. Ұзындығы 100 шақырым күре жолдың аймақтамуына үлесі зор. Отандық тауарды Ресей нарығына экспорттауға енді мүмкіндік мол. Еуропаға да жол ашылды. Магистралды қалпына келтіруге тұңғыш рет тың технология қолданылды. Геотекстиль төсемі жолдың төзімділігін арттырса, ал асфальт бетонды қабат су өткізбейді. Аязға да шыдамды.
Впервые примена в проекте строительства этой дороги. Бірінші рет қиыршықты мастикалық асфальт бетон төседік. Бұл құлымалы ауарайыны төзілдікті артырады. Жүк көліктерінің салмақ мөлшерін ұлғайтады. Мәселен, облыс жолдары тек 10 тоннаға дейін жүк салмағына шыдамды болса, мұнда тасымалдау өсе 13 тонна. Ал геотекстиль жолдың пайдалану мерзімін ұзартады. Құрылыс басында 500-ден астам адам еңбек етті. Жобаға жергілікті құрылыс материалдары қолданылды. Біз мынау шекарада тұрған аймақпыз. Тек биылдың өзіне 1 200 000 автокөлік өткен екен. Ол 4 миллион адам. Алдағы уақытта мына жол ашылғаннан кейін одан да екі есе көбейетін болады. Жаңа туристерді шақыруға немесе жалпы өзіміздің тұрғындардың жаңағы тұрмыс сапасын күшейтуге үлкен қолдау. Келешекте Қазақстан-Ресей шекаралық бекетінің көліктерді өткізуі екі есеге артады деп болжанып отыр. Қайта жаңғырған жол Батыс Еуропа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізіндегі транзиттің өсуіне үлес қосады. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысынан. Теріскейде индустрияландыру бағдарламасы сәтті жүзеге асырылуда. Екінші бес жылдықта инвестициялық құны 900 миллиард теңгеден асатын 44 жоба жүзеге асырылмақ. Солардың бірі пластик өнімдерді қайта өңдеп, тұрмысқа қажетті заттар шығаратын зауыт. Өңірдегі тілшіміз тарқатады. Бұл елімізде теңдесі жоқ зауыт. Тұрмысқа аса қажетті. Халық көп қолданатын тауарларды енді Қытайдан тасымалдамаймыз. Ішкі нарықты толық қамтып, артылған шетел асыруға да мүмкіндік бар. Қалдықтарды біз бүткіл облыстардан жинап аламыз да, және де Ресей мемлекетінің көрші облыстардан жинайтын боламыз. Және де бұл шығаратын өнімдер 20% экспортқа шығаратын болады. Елбасымыз жолдауында айтқандай, қарапайым экономика өндейтін тауарларды шығаратын болады. Зауыттағы қондырғылардың бәрі автоматтандырылған, қол еңбегі жоқтың қасы, сондықтан еңбек өнімділігі жоғары. Барлығы 180 адам жұмыс істейді. Здесь задается полностью программа на каждую отдельную деталь. Әр заттың өзінің бағдарламасы компьютерге енгізіледі. Пластикті балқыту үшін қандай температура, қысым қажет, салқындатуы бәрін осы құрылғы өзі атқарады. Зауыт жылында 20 мың тонна өнім шығаруға қауқарлы. Қазірдің өзінде тұрмыста қажетті заттарға сұраныс жоғары. Мынандай қондырғында жұмыс істеудің өзі бір ғанибет дейді мамандар, өйткені барлық қажетті тауарға қатысты бағдарлама мына компьютерге енгізілген. Оператордың жұмысы дайын өнімді алып, артығын кесіп алу ғана, бар жоғы 2 минуттың ішінде мінекей мынандай леген дайын болып шықты. Ал бұған небары 500 граммдай ғана түйіршік кетеді екен. Еліміздің өнеркәсіп саласын ілгерілеткен зауыт келешекте өнім көлемін арттыра түспек. Экономикалық тиімділік айқын жобаның әсіресе қоршаған ортаға пайдасы орасан. Өйткені қолданылған ескі тұрмыстық қалдықтар қайта өңделіп, дайын өнім шығарылады. Сондай-ақ импорттың үлесін азайтуға үлкен мүмкіндік туады. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мемлекет басшысының қатысуымен өткен дәстүрлі телекөпір кезінде іске қосылған ілкімді жобаның бірі Ақтөбе облысындағы газ өңдеу кешені. Газпроцессинг компания жауапкершілік шектеулі серіктестігі салған жаңа зауыт жылына 226 миллион текше метр газ алуға мүмкіндік береді. Жаңа зауыт елдің экспорттық әлеуетін арттырып, ішкі нарықты сұйытылған газбен қамтамасыз етеді. Қожасай кен орны аумағында орналасқан бұл нысан елдің экономикасы үшін де, экологиясы үшін де маңызды. Себебі мұндағы қондырғы ауаға зиянды заттарды шығармайды. Шикізат базасын тиімді пайдаланып, ілеспе газды қайта өңдеу көлемін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Жаңа нысанның маңыздылығын елбасының өзі де атап өтті. Қазақстан біз мұнай мен газды шығаратын елміз. Сондықтан газдандыру деген барлық халықтың аузында. Қазіргі мына Сарыарқа деген жаңа газ құбырын салайын деп отырмыз. Оңтүстіктен орталыққа қарай. Осының барлығы халықтың жағдайын түзетуге, халықтың әл-ауқатын көтеруге жұмыс істейтін мәселе. Сондықтан өте қуанышты жағдаймен құттықтаймын. Бұл жобаға 42 миллиард теңге жеке инвестиция салынды. Қуаттылығы сағатына 40 мың текше метр. Зауыттың өңір экономикасы үшін де жөні бөлек. Себебі құрылыс кезінде 1500 жұмыс орны құрылды. Оның 250-ден астамы тұрақты. Ақтөбе өңірі үшін керегі ауаны тазартады. Экономикамызға қосымша инвестиция береді. 42 миллиард теңге деген ол аз емес. Ең кем дегенде жылына 1 миллиард теңгедей
біздің өңірге салық түседі. Қазтрансгаз акционерлік қоғамы ұлттық операторы газды ішке және сыртқа нарыққа тасымалдау үшін барлық қажетті инфрақұрылымды салған. Бұл Қазақстанда жеке инвестиция есебінен салынған жалғыз газ өңдеу зауыты. 300 миллион текше метр газды өңдейміз. Бұқара Орал газопроводына береміз. Соның ішінен 226 миллион товарный газ шығады. 37 мың сұйық газ шығады. Пропан-бутан және де газовый конденсат шығады. Жоспар бойынша бұл кәсіпорын алдағы 7 жыл ішінде ел бюджетіне 10 миллиард теңге салық түсіруі тиіс. Зауыттан шыққан өнімнің 70% экспортқа шығарылмақ. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан. 1-ші қаңтардан бастап жылудың бағасы 10, судың бағасы 9%-ға төмендейді. Ал газдың тарифі өзгерсіз қалады. Бұл туралы ұлттық экономика министрлігі табиғи монополияларды реттеу, бәсекелестікті және тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитетінің өкілдері айтты. Қазіргі таңда департаментте бағаны келістіру жөнінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгін коммуналдық саланың мәселесі бойынша азаматтардың қоғамдық қабылдауы өткізілді. Оған Астана Энергосбыт, Теплотранзит, Астана Су арнасы сияқты табиғи монополия субъектілерінің өкілдері қатысты. Халықтың шағымы негізінде электр энергиясының тарифтеріне байланысты болып отыр. Тұтынушылар түйткілдерді шешу жолдары бойынша анықтамалар алды. Ал қоғамдық қабылдау қараша айынан бері осымен 5-ші рет өткізіліп отыр. 100-ге тарта адам келді. Соның ішінде 4 адам жазбаша жазып кетті. Мәселе бұл жерде шешілмейтін болғандықтан талдауды қажет ететін болғандықтан 4 арыз жазбаша жазылды және соның үшеуі бойынша тексеріс жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Бұдан әрі қарай берілетін материалдарға қысқаша шолу. Ақтауда оқу жаттығу снаряды жарылып, 2 адам қаза болды. Бірнеше адам жарақат алды. Оқиғаның мән-жайын кешкі жаңалықтарда кеңінен тарқатамыз. Уақытынан асыра жұмыс істеп, енді ешкімге жақпайсыз. Жауапқа тартылуыңыз мүмкін. Құжатсыз-ақ шаруа бітеді. Мемлекеттік қызметтерді енді саусақ ізімен алуға болады. Ақтауда жарылыстан 2 адам қаза тапты. Тағы 3 адам ауыр жарақат алды. Оқыс оқиға металл қабылдайтын базада болған. Құзырлы органдар таратқан ақпар бойынша көз жұмғандардың бірі металл қабылдап, екіншісі оны тапсыра келген тұрғын. Ал металл қабылдау пункті ресми тіркелмеген. Оқиға дәл мен тұрған жерде мына темір-терсек қабылдайтын базада болды. Қазір оның айналасын толық қоршап тастаған тәртіп сақшылары аумаққа ешкімді өткізбейді. Әзірге жарылыстың неден болғандығы жөнінде нақты ақпарат жоқ. Куәгерлердің сөзіне сенсек, мұнда кеше кешке сағат 6-ларда оқу жаттығу снаряды жарылған. Ол снарядты кім әкелгені, қайдан әкелінгені әзірге белгісіз. Мерт болғанның бірі металл қабылдау пунктінің иесі. 31 жастағы жігіт кәсіпті бір апта бұрын ғана ашқан. Марқұмның соңында 4 баласы қалды. Металлды қабылдауды жаңадан бастаған. Бұрын 7 кіші болған. Сауаты жоқ, оқымаған, оралман. Сол өзін ең боққар адал жігіт қой өзін. Аржағы не болған білмейміз қой бізде ол. Жарақат алған тағы 3 адам облыстық ауруханада. Қазір жағдайлары қалыпты. Один из них был в тяжелом состоянии. Екі науқастың жағдайы орташа ауыр болатын, ал үшінші азамат аса ауыр күйде келіп түсті. Дәрігерлердің көмегімен қазір барлығының да жағдайы тұрақталды. Жарқыншақ тиіп, жараланған және миы шайқалған деген диагноз қойылды. Олардың өміріне қауіп жоқ. Оқиғаға қатысты ішкі істер министрі 2 түрлі болжам жасады. Айтуынша, 4 адам 6 қап темір терсекті металл қабылдау пунктіне тапсырмақ болған. Сол жерде оқыстан жарылыс болған. Взрыв произошел от того, что вот жарылысқа сырттан әкелінген зат себеп болуы мүмкін. Немесе екінші болжамымыз ол жерде газбен жұмыс істейтін металды кесетін құрылғы болған. Сарапшылар қазір сол жерде. Ведомство басшысы граната немесе снаряд жарылды деген ақпаратты растамады. Көп кешікпей анықталатынын айтты. Қазір оқиға орнында тергеу амалдары жүріп жатыр. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Фархат Шатқам, Қазақстан ұлттық арнасы. Алматыда жедел жәрдем көлігінің жүргізушісі зардап шекті. Белгісіз біреу оның бетіне химиялық сұйықтық шашқан. Соның салдарынан беті мен мойыны күйіп қалған жүргізуші тез арада ауруханаға жеткізілді. Медициналық қызметкерге жедел түрде дәрігерлік көмек көрсетілді. Қазір зардап шеккен ол нөмірі 4-ші қалалық клиникалық ауруханада емделіп жатыр. Енді полицейлер оқиғаның мән-жайын анықтауға кірісті. Жүргізушінің сөзінше кеше сағат 20
шамасында кезекті шақыртуға барған. Науқастың үйінің маңына келгенде көлігін қойырға орын таппаған 20 жастағы жігіт оған тиісіп артынша сөзге келген. Үйіне кіріп қайта шыққан азамат оның бетіне сұйық затты шашып жіберген. Аталмыш дерек бойынша Жетісу аудандық полиция басқармасында Қылмыстық кодекстің 293 бабының нормалары бойынша қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда сот алып тергеу амалдары жүргізілуде. Бұл іске қатысы бар сезікті де айқындалды. Ол 98 жылы туылған жергілікті тұрғын болып шықты жас азамат. Қазір ол полицияда түсінік беру үстінде. Тым көп жұмыс істегендер жауапқа тартылып жатыр. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мемлекеттік органдарға барып рейд өткізді. Кешкі 6:30-нан кейін үйлеріне қайтпай жұмыс орындарында отырғандарды анықтады. Іс-шараға біздің тілшілеріміз де қатысқан еді, енді тарқатып айтсын. Сағат кешкі 18:30. Министрліктер үйінен қызметкерлер біртіндеп шыға бастады. Ал біз агенттікпен бірлесіп, елбасы жолдауында айтқан жұмыс орнында артық отырмау тапсырмасын орындамай, мемлекет ғимаратын заңсыз пайдаланып отырғандарды анықтауға кірісті. Көп іздеудің қажеті де болмады. Заңды белшесінен басып отырғандар көп болып шықты. Вы пока на работе, я тоже на работе. Получается, руководство на работе, вы тоже на работе. Вынуждены, да? Не вынуждены, у меня и работа есть еще, у меня письма есть. Понятно. Кейбір кеңселерді отырғандар тексеріп жүрген мамандарды кіргізбей, дөрекілікті көрсетті. Бұл мемлекеттік қызметкердің этикасына жат қылық екені айдан анық. Мы можно перейти? Сізде кодекс госслужащего, вы знаете, да? Знаем, вот я в надежде стою, я хочу... Вы, ладно, хорошо, я могу узнать ее фамилию? Подождите. Извиняюсь, я с агентства по делам госслужбы по дискоррупции. Почему вы так себя ведете? Не надо так вести себя. Кешкі уақытта жұмыста жүргендер түрлі себеп айтты. Бірі міне кетіп бара жатырмыз десе, бірі басшысы үйіне қайтпай жұмыстан шыға алмайтындығын жеткізді. Ал мына бір жігіттердікі тіпті ерекше. Уже перерабатывается, знаете, ждем? Ну, получение, сейчас вспомним. Тексеріп жүрген мамандармен біздің камераны көріп, бет қаратпай қаша жөнелгендер де болды. Заң бойынша күн сайынғы жұмыс уақыты 8 сағаттан көп болмауы керек. Егер одан асатын болса, арнайы бұйрық шығарылуы тиіс. Жұмыста отырғандардың тек үшеуінен ғана біз осындай құжатты көрдік. Әр жұмыскерге тиісті хабарлама келеді, уақытылы ғимаратты босатуды. Егер де ол уақытылы қайтпаса, тиісті шара қолдану туралы ескертіледі. Үш тұлғаны біз көрдік, жұмыста 6:30-дан кейін 15 минутқа 20 минутқа кешіккен. Денсаулық сақтау министрлігіне сәйкес айтатын мен. Ал ұлттық экономика министрлігінде 10 адам, және де қаржы министрлігінде 2 адам. Осы мәліметті біз мемлекеттік органға жіберетін боламыз. Олардан біз егер тиісті бұйрықтар болатын болса, бізге көшірмесін, растайтын құжаттардың көшірмесін жолдауы тиіс. Бұндай рейд шаралары кемінде келер жылдың ақпан айына дейін жалғасады. Сондықтан мемлекеттік қызметкерлерге жұмыс уақытын тиімді пайдалану ескертілді. Оңғар Алпысбайұлы, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Мына сюжеттен кейін «Қызметтестер хикаясы» деген фильм есіме түсіп отыр. Онда басты кейіпкер үйіне асықпай жұрттың соңынан жарық өшіріп жүреді, ой естеріңізде болар. Әрине бойдақ болғандықтан. Мүмкін осы рейд арқылы бойдақ жүрген жастарымыз ертерек үйіне қайтып өмірлік серіктерін кездестірер. Бүгін біздің студиямызға келген мейманымыз осы сауалды дөңгелентіп әкетері сөзсіз Әлихан Байменов мырза бізде қонақта. Әлихан мырза, қош келдіңіз. Жұмыстан кейін қалып, шамадан тыс көп жұмыс істейтіндерге қандай шара қолданылмақшы? Бұл істе шара жазалаудан гөрі бірінші кезекте ынталандыру маңызды деп есептеймін. Егер ол төтенше жағдай болмай, не болмаса арнайы бұйрықтың нәтижесінде жұмыста шамадан тыс отырса, онда сыйақы берер кезде еңбек өнімділігі төмен маман ретінде қарастырып, оның еңбек сыйақысын төмендету қажет. Ал бірақ дегенмен басында не себептен осы жалпы біздің басқару мәдениетіне, мемлекет қызмет мәдениетінде осындай жайттар кеңінен орын алып отыр деген сауалға жауап іздеу керек. Жақсы, рахмет сізге. Саламат, қалған сауал өзіңнен. Рахмет, қымбат, кеш жарық, құрметті көрермен. Құрметті көрермен, сонымен біздің студияның қонағы Астана мемлекеттік қызмет хабы төрағасы Әлихан Байменов. Әлихан Мұхамедияұлы, қош келдіңіз тағы да студиямызға. Енді жаңа сюжетті көрдіңіз өзіңіз, мемлекеттік қызметкерлер кешкі 6:30-дан кейін жұмыста болмау керек деген талап орындалып жатқан жоқ. Компьютерлер өшпеген, арнайы бұйрығы бар, 2-3 адамды ғана көрдік. Енді күнде рейд жасау беруді жалғастыра беру керек пе, әлде басқа да бір ұсыныстар бар ма? Не істеу керек?
негізі мына батпандап кірген мысқалдап шығады дейді ғой. Бұл анау 30 жылдары НКВД кетпей, райком кетпейтін, райком кетпей, НКВД кетпейтін сондай кезеңдерден бастау алған дүние ғой. Ал сонан соң басқару мәдениеті дегенде өзі бірте-бірте ғана өзгеріп келеді. Қазіргі заманауи басқару мәдениетінде әр басшы өзінің қарамағындағы қызметшілердің абыройын, еңбегін және қайтып келмес құндылығы уақытын бағалау керек, сыйлау керек, құрметтеу керек. Міне осындай қағидаттарға сүйенген басшылық болса, әр ұжым өзі ырғақты жұмыс жасай бастайды. Екіншіден, бұл істе әрине әр деңгейдегі мемлекеттік органның өзінің өкілеттіліктерінің аражігі ажыратылуы керек. Жалпы мемлекеттік қызметке байланысты бір қағидат бар. Конституциялық қағидат десек болады. Мемлекеттік органға заңдарда бекітілген пәрмендік қана беріледі, ал азаматтар керісінше заңмен тыйым салмағанның барлығы болады деген. Сол секілді мемлекеттік әрбір органның ісі бір тепе-теңдікке негізделу керек. Ол өкілеттілік, қаржы мен адам ресурстары, үшінші жауапкершілік. Өкілеттілік бар нәрсеге ғана мемлекет қызметшілер жұмыс жасау керек. Заңда көрсетілген өкілеттілігі бар. Сол іс үшін ғана ол жауап беру керек. Сонымен қатар бізде қағазбастылық пен жиналыстар. Мазмұнсыз жиналыс, монолог жиналыс және нәтижесіз жиналыстар көп болады. Ол жиналыстардың кейде протоколдарын қарап отырсаң, өзің таң қаласың. Бюджет бекітілген, стратегиялық жоспар бекітілген, әр қарай ырғақты жұмысты сол органның өзінің басшысы қамтамасыз ету керек. Ал енді оның өзі күні бойы жиналыста болып, кешке қарай ғана жұмысқа келетін болса, ол келе салысымен сол жиналыстағы естігенін тарату үшін тағы бір жиналыс өткізеді. Ол жиналыстың қорытындысын шығарып, тағы бір жиналыс өткізеді. Бір құжат бекісе, ол құжатты жүзеге асыруға бағытталған тағы бір құжат қабылданады. Сонан соң соны қадағалауға бір жиналыс өткізеді. Ол жиналыстың нәтижесін тағы бір тексеріп жиналыс өткізеді. Бізде осы мәселені жоямыз деп отырмыз. Осындай мәселелерді жою керек. Осы мемлекеттік қызметте бюрократияны. Бірінші кезекте мемлекеттік қызметте басқару мәдениетін жетілдіру керек. Мамандардың уақытын, білігін, білімін, еңбегін абыройын құрметтейтін басшылық мәдениет қалыптасу керек. Түсінікті, енді Әлихан Мұхамедиұлы жаңа сюжетте тағы да біз көрдік. Қызметкерлердің дөрекілік танытқанда байқалды. Олар жалпы әдеп кодексін қаншалық сақтайды? Жалпы мемлекеттік қызметкерлердің этикасына көңіліңіз тола ма? Мемлекеттік қызметтегілерді қоғамның бір бөлігі. Яғни қоғамдағы құндылықтардың оларға да әсері бар. Екіншіден, ұяда не көрсең деген қағидат бар ғой. Ол бұл істе мемлекет қызметшілерге байланысты тек ол өзінің өскен ортасы ғана емес, өзінің отбасы ғана емес, бала кезінде көрген тәрбиесі ғана емес, сонымен қатар оның ұжымындағы тәрбие маңызды. Бұл істе де жаңа алдында айтқандай басқару мәдениетінің мемлекет қызметшілердің жүріс тұрысына тікелей әсері бар. Егер ол өзінің басшысының тарапынан өне бойы жеку, нұқу, шұқу секілді тәсілдермен өз жиналыстарда отыратын болса, ол таза шуын тырнада алады дегендей, ол өзі барып, одан өзінен төмендегілерге сөйтіп, жекіп сөйлейді. Ал тікелей халықпен қызмет жасайтындар сол дөрекілігін халыққа көрсете бастайды. Сондықтан да жалпы қазіргі заманауи мемлекеттік қызмет болу үшін бізде кадрлар іріктеу жұмысы маңызды. Дұрыс кадрларды іріктеуіміз керек. Білікті, білімді, еңбекқор. Екіншіден, оларды сатылап жоғарылатқанда еңбегіне қарау маңызды. Үшінші, сатылап жоғарылатқанда әдебіне қарау маңызды. Сондықтан да іріктеу кезінде де жоғарылату кезінде әдептілік мәселесіне баса назар аудару керек. Өйткені үлкен жемқорлыққа бастайтын жол осы кішкентай әдепсіздіктен басталады. Ал бұл істе де әр басшының өзінің жеке үлгісі маңызды. Біз кейде көреміз жиналыстарда өзінің қарамағындағылармен де халықпен де жекіп жиналыс өткізетін дәстүр әлі де болса бізде қалмай отыр.
Енді бұл мәселе жемқорлыққа келеді дедіңіз. Бұл жемқорлық мәселесі осы мемлекеттік қызметте бұрыннан айтылып, жазылып келе жатқан мәселе. Енді осы жемқорлық мәселесін мемлекеттік қызметтегі жоюдың жолдары қандай? Басқа мемлекеттерде де мысалы бір тәжірибеге барып, осының күресіп жатыр ғой жемқорлықпен. Біз не істеуіміз керек? Бұның бірнеше шарты бар, алғы шарты бар. Сөзсіз бірінші кезекте маңыздысы саяси жігер. Яғни жемқорлықты жою қажеттілігін қазір халық та, елбасы да түсінгендіктен түрлі-түрлі пәрмендер беріп, тапсырмалар, мемлекеттік бағдарламалар жасалуда. Соның ішінде өзекті қадамдар келесі. Бірінші, барлық қаржылық ағымдардың жариялылығы, мөлдірлігі. Бұл үшін Қазақстан FATF деп аталатын халықаралық келісім шарт бар, соған қосылған абзал. Онда, өйткені Қазақстан оқшау тұрған жоқ қой. Ол халықаралық қаржылар ағымында да орны бар. Біздің байлардың заңды, заңсыз тапқан қаржыларының әлемде айналып жүргені бар. Соның бәрі де жария болу керек. Екіншіден, заң бойынша әр адамның жауапкершілігі нақты анықталу керек. Үшіншіден, алқалы органдардың, алқалы жиындардың қабылданатын шешімдерінің шегі анықталу керек. Өйткені жеке тұлға өз жауапкершіліктен қашпас үшін, алқалы органның шешімімен өзін қорғамас үшін, ол не қандай шешім қабылдайды, ол анықталу керек. Келесі маңызды дүние заңның алаламай қолданылуы. Мысалы, біреу 50 мың теңге парамен ұсталғанда жазасын алса, 2 миллион пара алғанда одан да артық жазалану керек. Егер бір рет заңды алалауға жол берілсе, қоғамда да мемлекет қызметші тарапынан да сенім жоғалады. Үшінші, тағы бір келесі маңызды дүние, жемқорлықтың күресті сот жүйесімен, құқық қорғау жүйесінен бастау керек. Өйткені сол жүйелерде жемқорлық тоқтамаса, түбі жүгінетін сол жер ғой. Жемқорлықты анықтайтын да олар. Сондықтан оларда жемқорлық сақталса, олардың қатары тазармаса, жемқорлықпен күрес пәрменді болмайды. Әлихан Мұхамедиұлы, рахмет сізге, студиямызға келіп, пікіріңізбен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, бүгін бізде студияда болған Астана мемлекеттік қызмет хабы төрағасы Әлихан Байменов болатын. Ал мен сөз кезегін әріптесіме берем. Қымбат, сөз сізде. Рахмет, саламат, хабарымыз жалғастырамыз. Алматы облысындағы ең өзекті мәселенің бірі дәрігер мамандардың жетіспеуі. Өңірде әсірсе акушер-гинеколог және анестезиолог мамандар тапшы. Мәселені шешу үшін әкімдік елдегі медициналық оқу орындарымен әріптестік орнатып, өңірге оқуды жаңа бітірген түлектерді тартпақ. Бұл туралы бүгін тілшілермен кездескен облыс әкімі Амандық Баталов айтты. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше өткен жылы 6 айда Алматы облысында 4 нәресте өлімі тіркелген. Мұндай факты биыл да бар. Негізгі себептердің бірі дәрігер жетіспеушілігі. Өңірде 74 акушер-гинеколог, 47 анестезиолог маман тапшы. 100-110 дәрігерлер шамасында кадр жетіспеушілігі бар. Нақты. Акушер-гинекологтар, неонатологтар, анестезиолог, реаниматологтар, сосын кейін кішкене терапевттер, жалпы тәжірибелік дәрігерлер, педиатр дәрігерлер аса тапшы бізге болып жатқаны. Мәселені шешу үшін облыс әкімі Асфендияров атындағы медицина университетімен әріптестік орнатқан. Қазірдің өзінде 100-ден астам жаңа бітірген түлекті жұмысқа тарту келісілген. Дипломмен ауылға деген бағдарламаны іске асырып жатырмыз. Қазір есімде 125 па. Қазір уже со дипломмен біздің облысқа келетін сондай студенттермен келісім бар. Солар келіп жұмыс жасайды. Сонда именно керек мамандарды шақырып атырмыз. Дәрігерлер мен ұстаздардың баспана мәселесін әкімдік 7-20-25 бағдарламасы арқылы шешпек. Ол үшін бастапқы жарнаны азайтуға арналған 1 миллиард теңге қаржы бөліп тұрмақ. Дулат Абибуллаев, Айдын Нұрғалиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Енді бұдан былай сайлау учаскелерінде мүмкіндігі шектеулі жандарды дауыс бере алады. Бұрындары олар саяси науқанға үйлерінде отырып қатысатын. Ал болашақта учаскелерге келіп үн қосам дейтін кісілерге барлық жағдай жасалады. Орталық сайлау комиссиясының кеңейтілген отырысында осы мәселе жан-жақты қаралды. Қазіргі таңда елімізде 580 мыңнан астам мүгедек бар. Олардың барлығы сайлау құқына ие. Осы санаттағы азаматтарға ыңғайлы орта қалыптастыру үшін учаскелер техникалық базамен жарақтандырылады. Көлігін қоятын арнайы орыннан бастап арбамен келетіндердің кабинаға еркін кіріп шығуына дейін мүмкіндік жасалуы тиіс. Зағип жандарға трафареттер мен нашар көретіндеріне жарықтандыру жайларымен толық қамтамасыз етілуі қажет. Әрине,
көптеген мәселелер бар, оған қаражат керек, бірақ кезең-кезеңмен осы мәселені шешу туралы жоспарлар құрылуда, және орындау үшін біз жаңағы шаралар қабылдайтын боламыз. Қазақтелеком акционерлік қоғамы шетелдік теле және финче компанияларынан КСЛ ұялы байланыс операторының 75% акциясын сатып алды. 9 миллион абоненті бар КСЛ-дің басты акционері енді Қазақтелеком. Бүгін тараптар келісім шартқа қол қойды. Екімгонтоғыншылы IPO-ға шығуға дайындалып отырған Қазақтелеком үшін кейсел акцияларын елінудің маңызы зор деп атап өтті. Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Ахметжан Есімов шетелді компаниялардың өкілдерімен кездесуде. Бұл кейсім еліміздегі телекоммуникация саласының дамуына серпін беруі тиіс. 615 миллион долларға бағаланған кейселдің 75% сатып алған Қазақтелеком байланыс сапасына аса мән беріп, абоненттерге жаңа қызметтерді ұсынбақшы. Тариф сол орында да қалат. Я енді көрдіңіз, регуляторда айтып жатыр, елбасы айтқан, біз тарифті енді көбейтпейміз. Енді сол жұмысты арғарай істей береміз. Ең мәселе қазір шығартылас ол интернет. Енді біздің стратегиямыз кіргенде енді түгел абоненттерге енді жаңа интернет тарифтер, жаңа сервис қызметтер соны көрсетейік деп жатырмыз. Ал 2021 жылы компания ауыл-аймаққа 4G байланысын жеткізіп, елде 5G стандарттарын енгізуі тиіс. Бұл Қазақтелекомға кейсел акцияларын сатып алуға рұқсат берген табиғи монополияларды реттеу бәсекелестік пен тұтынушылар құқығын қорғау комитетінің талабы. Армангүл Тоқтамұрат, Жаслан Жақсай, Ұлттық арна. Еліміздің ең дарынды жастары анықталды. Ғылыми, шығармашылық және қоғамдық қызметте өзгелерден ерекше талантты, талапты жастар мемлекеттік сыйлыққа ие болды. Осындай жемісті, жеңісті еңбек етіп жүрген 20 жас бүгін Ақорда төрінде дарын төсбелгісін кеудесіне тақты. Олар әдебиет пен ғылымға, журналистика, халық шығармашылығы, спорт, бейнелеу өнері, эстрада, театр және кино номинациясы бойынша қатарластарынан озық жастар. Жалпы мемлекеттік жастар сыйлығы 1992 жылдан бері табысталып келеді. Содан бері марапатқа бөлінген жүздеген жас буын бүгінде қоғамның әр саласын дамытуға өз үлестерін қосуда. Бүгінгі ақпарат осы. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман есен жүздескенше.